қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Байқадыңыз ғой, қатысушыларымыз бүгін ерекше боп тұр. Демек, бүгінгі қолдая жолда да ерекше болады. Ендеше, көңіл күйіңізді көтеру үшін қолдая жолда басталды. Жақсы ойлаймын, бірақ ашпай қойғанымды ұстамын. Өйткені жақсы ойлап, жаман ашып жатырмын да негізі. Жасыл ашқым келіп тұр, бірақ менің ойымша сары қызыл емес. Жасыл сома шығуына тілектеспін. Қатысушыларымыз бүгін ерекше дайындалып келді. Оның себебі де бар. Өйткені достар, үнемі қатысушыларымызды әртүрлі ғып киіндіріп, ерекше көңіл күйге бөлеп, осы қолдая жолда студиясын бір шоуға айналдырып жіберетін бас қатысушымыз бар. Ол Ерұлан Мамыраев және Ерұланның ойынының құрметіне бүгін қатысушыларымызды дайындалып кепті. Ендеше Ерұланның өзін ортаға қошеметпен шақырайық. Келіңіз мәңіз шақтыңызды. Шіркін-ай. Рахмет. Қандай әдемі көрініш шіркін, е? Қазақтың жеті қазынасын сахнаға шығарып, қолдая жолданың сегізінші қазынасы боп тұрған Ерұланға тағы бір қошеметті жіберіп. Мен өткен жолы айттым ғой кәдімгі. Рахмет. Кешегі бабамның сарқытындай боп, кәдімгі қазақтың батырындай боп жүрген Ерұлан, бүгін шынымен де нәтижеге қол жеткізеді деп ойлаймын. Ерұлан, дайынсың ба? Дайынмын, иә. Көңілге жақсы ма? Керемет көңілге. Бүгін дайынмын. Бүркітпен аң аулайсың ба? Бүркітпен, иә. Біз енді театрға өзіміздің тойында сұрталымыз бар. Осы жерде тойға шығарамыз, аңда аулаймыз бүгін, иә. Демек, сен үшін бұл тек қана декорация, таңсық дүние емес, кәдімгі анда-санда қолданыста, кәдімгі өзің қолданатын және қырсырын білетін жануарлар, е, осы? Е. Керемет, бір тағы да қошеметтеп жіберейік. Ал ендеше, Ерұлан, осылай қыран мен бірге, таз итпен бірге ойнаймыз ба? Жоқ, жоқ, мен досым бар, Сұлтан. Сұлтан? Е, Сұлтан. Сұлтан қайдасыз? Қошемет. Сұлтанға табыстай онда, е? Кеш, Сұлтан. Талай бас қатысушы боп келген біздің әріптестеріміз ойынын көрсетіп кетті ғой. Сол жерде арулар қазақи киім киіп, кәдімгі аққудай сызылып отырған бейнесін көрдік. Бірақ бірінші рет қолдая жолда тарихында Ерұлан нағыз қазақтың батыры сияқты боп киініп келді. Оның да бір көмегі тиер деп ойлаймын. Ерұлан, енді өткен жолғы ойын ерекше қызық болды. Сен өзің айттың, енді сандардың бір құпиясына, құдіретіне сенбеймін. Ішкі сезімім бойынша тек қана
болжап, осында бір тәуір дүние жатырау деп қана ашып жатырмын, дедің. Бірақ анаңның туған күні бізге ерекше қуаныш сыйлады. Өткен жолғы кестені бір еске түсіріп алайықшы. Қателеспесем, 1 500 000 теңгелік қызыл сандықтар ашылған. Одан басқасының бәрі жабық, демек ең басты жүлде 3 миллионға қол жеткізу мүмкіндігі әлі бар. Және де 4 жасыл сандық, және 2 сары сандық ашылыпты. Есіңде ме, өткен ойынды біз ерекше бір сұрақпен аяқтадық, және банк ұсынысын қабылдап аяқтадық, Тіпті банк ұсынысының 30 мыңның төңірегінде болғанын да анықтадық. Бірақ 30 мың қанша екенін білмейміз. Солай ма? Ал, Ерұлан, бүгінгі күнге деген дайындық, жоспар, сезім, сенім қалай? Керемет бәрі. Керемет? Иә, керемет. Енді дайындалдым дегенде енді былай енді керемет осына 21 достарым тұрғанда дайындалып та керек емес деп ойлаймын. Ендеше Ерұлан, мен саған қазір банк ұсынысын айтам. Бірақ оған дейін өткен жолғы қойған сұрағымның жауабын алғым келіп тұр. Енді тәуелсіз ел болғалы, бір ел болғалы 30 жыл болды. Бірақ осы 30 жылдың ішінде әлі де бір-біріміздің жеткен жетістігімізге шын жүректен қуана білдік пе? Енді қазір енді бұландай заман болды ғой. Кедейдің бай болуы, байдың құдай болуы дейді ғой. Ұмтылсын, алдыға ұмтылсын, аяқтан шалатын заман болды ғой, бір сөзін айтқан кезде. Енді мына және көре алмаушылық, енді қанымызда кішкен барды ғой, қазақтың қанда бар келіп кішкен бар негізі көре алмаушылық. Енді көре алмаушылық түпкі негізі маңыз, түпкі түбірі негізі адамның шүкіршілігі жоқтан деп ойлаймын да. Өйткені әр адам тағдыры әртүрлі болады. Кейбіріне мысалы алады да, байлық болады кейбір тағдырында, кейбіреулерінде мысалы жоқшылық болады, кейбірінде денсаулығы болса да шүкіршілік етпейді, кейбірінде денсаулығы жоқ болса да шүкіршілік етпейді. Адамдар енді шүкіршілігі жоқ қой, енді шүкіршілік үшін. Демек, Ерұлан, сөзіңді нақтылай кетсем, әрине әр адамның өз мақсаты, мәнсабы бар. Бірақ дегенменен арада бір тоқтап, осы күнге жеткенімде шүкір деп айту керек дейсің ғой. Ендеше қолдаушыларыңмен таныстық, жаңа ғана Сұлтан Серімен таныстық. Біз енді қойындасты орталығымыз бар өзіміздің үлкен, енді 100 адамнан астам жұмыс жасаймыз бірге. Сұлтан өзім бірге жұмыс жасайтын әріптесім, жақын досым, кішкентайымызбен бірге араласамыз десек те болады, жақын досым. Сұлтан Сері, сосын және айтқан Жандос ағам, Думан ағам, бұлар енді бірге осы соңғы 6 жыл болды. Кәдімгі туған бауырдай болып араласып жүр. Қандашам отырыс болса бірге отырамыз, сол сияқты ағаларымыз, и және інім өнер жолында әнші десе болады. Керемет, керемет. Ендеше қолдаушылар бүгін көмектеседі деп сенемін. Достар, қолдая жолда басталсын, және банк ұсынысын айтайық. Банк ұсынысын. Кеше айтылмай қалған, кәдімгідей қанша екен деп ойландырған, толғандырған ұсыныс Ерұлан Мамыраев үшін екінші банк ұсынысы 39 мың теңге. Ал, Ерұлан, бірінші банк ұсынысы 18 мың болған, екінші банк ұсынысы 39 мың теңге болып тұр. Демек, екі еседен артығырақ өсті осы жол. Негізі 39 мың теңге дегеннен жақсы ақша ғой, бірақ та мен өз басым рана жеңілдікпен ақша келеді дегенге білмеймін, өз басым сенбеймін да негізі. Бірақ та әр еңбектің өзі ақысы болу керек деп ойлаймын. Ерұлан, мен келіспеймін, бұл ақша жеңілдікпен келді ме? Сен қанша бөлім болдың осы жерде? Жоқ, қанша бөлім. Қанша бөлім тұрдың бұл жерде, отырған да жоқсың. Қанша рет кеңес бердің? Кәдімгідей қызарып тұрып, жағаңды жыртып тұрып, қаншама пікірталастарға қатыстың. Бұл ақша соның өтеуі? Соғы ақысы деп тұрғам, соғы жәнеге, үш жерде жүрген еңбегім шығармаш. Бірақ тен банк ұсынысына үлкен рахмет. Қолдаймыз ба, жолдаймыз? Жолдаймыз. Жолдай! Ал, Ерұлан, жайғасыз, отыр, асықпай. Қатысушыларымыз да бүгін ерекше болып тұр. Осы Жанар апай, сіз неге үнемі сыған киімін киіп аласың? Білмеймін, сұғанмын ғой, мен енді мына сандықтарды ашамын, ылғияны енді нетемін, погадаю деп айтыр, сандықтарды кейбір кезде ашып жіберемін да. Сол үшін
енді өзіме осы образ ұнайды. Өзім жақсы көрем, би билеп, ән айтып дегенде. Бірақ Гүлім тәте, сіз бүгін маған қатты жүрегіме тидіңіз, сіз айттыңыз. Мен сағанға ұқсамаймын, кімге ұқсаймын? Бабайға ұқсаймын, кемпірге. Сіз просто көре алмайсыз сол үшін. Сіз мен сияқты образға кіре алмайсыз, так что тыныштырыңыз. Негізі адамға бір ассоциация дейді ғой, сондай бір. Енді маған солай көрініп тұр. Енді ол шындығымды айтқан айыбы не? Қалай көргісі келеді, солай көреді ғой. Қалай көргісі келеді емес, қалай көрінеді, мысалы, мен мысалы, солай көрініп тұр мысалы. Оған ренжитін ештеңе жоқ мысалы. Мен ойлаймын оны. Мен айтамын, құрдасым болғасын, сізбен қалжыңдаспағанда кіммен қалжыңдаспасаңыз. Негізі бүгінгі біздің осындай образға бәріміз әртүрлі жаңағы әр ұлт нелерін көрсетіп, иә, бәріміз енді единство народа дейді ғой. Иә, Жанар апай, сізді көріп тұрмын, иә, енді сыған костюм киіп апсыз. Марат аға Қайрат Нұртас болып кепті. Барон, сығанның күйеуі барон, барон. Ол менің күйеуім барон. Ошақта күйеуім. Солай ма? Иә. Түсінікті. Енді анау Арабияның шейх келді. Әсел деген біздің ұйғырлардың келіні. Бек, келінка, сабинка болып тұрма деп ойлап қалдым. Енді ар жақта бәрі көріп тұр. Нұсұлу енді өзіміздің аққудай қазақтың қыздары, мына жақта Индия қыздары бар. Енді мына Сека негізі грузин болу керек еді, кішкене мұртты өспей қалды біртіннің ішінде. Енді өзбектер бар, татарлар бар, қазақтар бар, көп-көп рахмет сіздерге. Не үшін ол? Өйткені Ерулан ең басынан бастап жобаның басына қанша бізге шоу жасады, қанша бізге қолдау жасады, сол үшін мына біздің ризашылығымызды білдіріп жатырмыз бүгін. Ерулан, ойың ұтсын, керемет болсын, 3 миллион ұтыр ал. Керемет. Міне, осылай дайындалып кепті Ерулан. Және мен саған негізі қазір біз 3 сандығы ашуымыз керек, шеуде жасыл болсын деп тілейім. Бірақ Дастанның 21-ші сандығынан қорқасың ау деп ойлап отырмын. Өйткені Дастан кәдімгі шейх боп киініп кепті. 100% ішінде 3 миллион жатыр деп ойлаймын. Өйткені енді 3 миллионнан кем сома ұстамайды ғой. Түссен болады ғой. Иә? Белі ғой. Белі барып кеттіңіз ме? Енді түсінесіз ғой, құрметті көрермен, мына жақта тұрып үйренген олар, отырып үйренбеген. Сондықтан тұра бер, тұра бер. Қай сандықты ашамыз? Енді бірінші, Бақытжан аға, сіз не ойлайсыз өзіңіз сандығыңыз жайлы? Ой, бауырым ай, балам ау. Қиын сұрақ, қиын сұрақ, шыны керек. Анау қызылдардың патшасы болдым ба, байқалатын. 3 миллион ең аз өткенде 750 болды. Бұл жолы сандығым жеңіл сияқты көрінді. Есіне сақтасаң, 17-ші сандық үнемі қызылашады. Сол себепті 17-ні әзірше қоя тұрамыз ау. Енді ол мен өз ойым, өз пікірім. Негізі біз Бека екеміз 17 сандықтан қорқамыз. Иә, мен де байқадым оны. Бекзаттың барғы қорқынышты түсіне 17-ші сандық кіретін сияқты. Әсіресе Бақытжан ағаның қолында Айдананы ашық болды. Айдананы ма? 6-ші сандық. Жасыл ашқым келеді, бірақ қорқам. Қызыл сияқты бір сезім бар, бірақ шын жүректен жасыл ашқым келеді. Болды, ашайық онда. Ашайық онда, 6-ші сандық он. 20 мың. Айдана, рахмет, 20 мың теңге. Рахмет. Өте жақсы бастама. Үш сандықтың біреуі ашылды, енді екеуі қалды, екіншісінде көп созбай аша салайық деп отырмын. Иә. Сол Бақытжан ағаны көрейік. Бақытжан ағаны көрейік. Тарта берді ғой үш жаққа қарай. Қызыл емес, бір теңгені ашты. Иә. 17-ші сандық. Дайынбыз ба? Иә. Қызыл бола ма? Жоқ. Ендеше он. Yeah.
Қанша? Менің мақтанып қойыңыз, бірдеңе сезеді екен. Кеше алған кезде сандығым жеңіл болды, шыны керек. Мен айдына да айттым ғой, мен саған мінекей. Құдайға тәубе міне. Жолың ақ. Айтқанымды орындадым енді. Рахмет, Бақытжан аға. Мен өзім бар ғой. Сындыратын шыбық бар ма? Шыбық сындырайық. Түс емес қой, иә. Бақытжан аға, мен түсіндім бар ғой. Сіздің сезіміңіз ояну үшін сіз шапанмен келіңізші енді. Рахмет. Шапансыз келсеңіз, қызыл сандықтарды аша бересіз. Енді шапанмен жүріңіз. Бата берген осы. Иә. Иә. Дәл сол. Ал бағана бата берді өзі. Өзіне өзі бата берген жалғыз Бақытжан ағамыз шығар, иә. Ал жарайды. Екі сандық ашылды, екеуі де жасыл. Иә. Енді жақсы. Темірді қызу кезінде басу керек қой, үшіншісін де аша салайық. Айдос, қалай ойлайсыз? Менікін жақсы ойлаймын, бірақ ашпай қойған дұрыс болды. Өйткені жақсы ойлап жаман ашып жатырмын да негізі. Бірақ ашам деп тұрсаң ашамыз. Айдосқа бүгін костюм жетпей қалған ба не? Мен тартып алғам деп па? Қарагөз. Сол Айдос көрейік, Шах мырза. Көреміз ба? Жарайды. Айдос, сәттілік саған. Екінші сандық 50 теңге шықсын деп тілейік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айдос 50 мың теңгені көрсетті. Иә, жасыл емес, 50 де емес, 1 мың есе қымбатырақ, бірақ дегенменен сарылардың ішіндегі ең арзаны. Қайырлы кеш, қалыңыз қалай? О! Жарайды. Рахмет. Банк ұсынысы әрине өсті, достар. Неге? Өйткені 3 миллион теңге әлі кестеде, 1 теңге ашылды. Ұнап тұрмаған. Тура осылай жалғастыр, әйтпесе банк ұсынысын қабылда. Жарай ма? Болды. Өйткені банк ұсынысы 94 мың теңге. Банк ұсынысына үлкен рахмет, банк ханымға үлкен рахмет. Жолдаймыз. Жолдаймыз ба? Yeah. Ойланбаймыз ба? Ойланбаймыз. Әлі де мүмкіндік бар ғой дейсің. Әлі де 3 миллион бар, 1,5 миллион бар әлі. Әлі бар, сол қуантып тұр ғой, бірақ болмай қалуы мүмкін. Болады деп. Енді ойын ғой бұл, көру керек қой. Жарайды онда, қолдаймыз ба, жолдаймыз ба? Жолдаймыз. Жолдаймыз. Маған ұнағаны өткен ойында Ерұлан айтты ғой, осы шақта енді біраз уақыт тұрдым, талай қатысушыларды шығарып салдым, сол кезде пікірталас кезінде біреулеріңді ренжітсем, айыпқа бұйырмаңдар деп айтқан кезде бар ғой, қара көздің тыпыршып кеткенін байқадым. Көрдіңіз ғой, иә? Иә, жыным ұстап кетті. Сол сұрақ қояйын деп едім. Ерұлан, осы сені андай көп сөзінде сол ажырасқандар туралы бүйтіп айтып кетесің ғой, не себепті сондай? Жаман көңіліме батады ше. Иә, енді қазір қауымда сондай көп болып жатыр ғой. Иә, өз басым сондай болайын деп болмай қалды. Мысалы, мені еріккеннен ажырасқан жоқпын, шын айтсам. Соны айтайын дегенім ғой. Оның бәрі бар. Жоқ. Түсіндік. Әйтпесе мен еріккеннен деп ойлап жүрсің. Шах мырза, бір нәрсе айтып кетейінші. Мен қара көзге қосыламын не үшін? Біріншіден, кешегі жобада жаңағы Ерұлан өзінің несін, проблемасын айтты ғой. Не деген қатыгез, қазіргі бұл заманда қандай қатыгез адам болып кетті. 5 мың теңге үшін, 10 мың теңге үшін адамды өлтіре жаздайды мысалы. Жаңағы көре алмаушылық деп отырсыздар да. Өз неткеннен кейін, мысалы қара көздің ренжуі бар, қара көзді
күйеуі бұрынғы ажырасқан қарагөзді 10 мың теңге үшін соттасып жатыр. Не үшін? Алимент төлегісі келмейді бұның қызына. Міне. Вот не деген адамдар, жауапкершілігі жоқ. Сөзбен айтуға болса болады ғой. Оны мысалы жаңағы Геруланды төмпештеп кеше айтып отырсыздар, темірмен ұрып, қанша денсаулығың зақым боп. Құрметті адамдар, жалпы әйел болсын, еркек болсын. 5000 теңге, 10000 теңге үшін өз дәрежелерін түсірмеңдер. Сосын ойланыңдар, ертең бұл адам өлі бола ма, тірі бола ма, ол ешкім білмейді. Енді әр адам өзіне жауапты болсын. Бірақ қол көтермеңдер. Сөзбен болады, қол көтермеңдер. Қол көтерме десе, бақшанаға көтеріп жатыр қолды. Мына жігіттер, қыздар, мына Еруланның көңіл күйін бөлмейік. Иә. Жасыл сандықтар кезекпен кезек ашылып жатыр. Дұрыс айтасыз. Қазір қызарып кетеміз, іші қып-қызыл болды. Мен енді бір алғыс ақылым бар еді, бала енді баламсың ғой. Иә, бақытжан аға. Кеше біраз өмірімнен өткен жағдайларымды айттым. Оны кішкене сұрыптап қарасаң, жаңағы алдында енді кешірдім дедің ғой өзің жаңағы азаматшы, ол кісі де бақилық болып кетті. Одан кейін енді әрине солай істеген мүмкін дұрыс та шығар, ал енді құқық органдарына арыз жазсаң да заң жолдары да бар еді, бірақ сен өз жолыңмен істепсің. Одан кейін енді сенің бір үлкен қателігің, өзің кеше айттың, жұма намазға барған кезде мен ол кісіні қарғап едім дедің ше. Сол сөзің қателігің, айналайын балам. Мына ол кісінің ағайын тумалары бар, мына қарғыс деген жаман жеті атаға дейін кетеді. Сол осы үлкен экраннан халық алдынан тұрып сол кісінің туыс тумаларынан ағайындарынан кешірім сұрасаң, сен де бір жеңілдейсің, жолың ақ болады балам. Иә, ұсынымыз осындай. Бақытжан аға, иә, әрине дұрыс айтады. Енді біз өзіміз енді басымызды әр азаматтың ойын, әр азамат бүткіл дүниежүзінде адам деп ойлаймын. Енді басқа қиыншылық түскен кезде біз құдайым кешірші деп жылай бастаймыз ғой. Сөздің ақиқат қой енді. Кешірім сұраймыз өзіміз қателігіміз үшін. Именно өзіміз біреу ренжісе неғып кешіре алмаймыз деген ой келді да менде. Мен ана жандос ағам айтады солай маған, сен бұлар неғып кешіре алмайсың деді да. Сен өзің кешірім сұрап тұрсың қателік үшін, неғып сен адам кешіре алмайсың деп. Сол мен көп ойлана бастадым да, біз кішкене кешірімді болу керек бізде. Ол кісілердің алдынан өткем, кешірім сұрағам, ол кісілермен жақсы араласамыз керек. Бір иә, шүкір иә. Бүткіл Қазақстан тағы бір кешірім сұраймын. Бақытты бол. Өйткені бұл кешірімді болу үлкен күшті талап етеді. Және де қарагөздің жаңағы өкпесі әлі басылмай жатқан шығар. Оның үстіне әселдің қолын байқап тұрмын, ақерке де бар екен. Бірақ біз сандық ашайық әуелі, содан кейін әңгімелесеміз. Сандық. Махинурды ашайықшы. Махинурды ма? Махинур бүгін қып-қызыл болып киініп кепті. Менде алдында қызыл киіп келгенде жасылаштым ғой. Мүмкін бүгінде солай. Ешкім мәнім жоқ. Мен тек қана киімімді. Сенің қасындағы сандық. Мына екеуі сенің қасында тұр 14. Бірақ алдын бірақ өзінде қызыл болса, егер өзінде қызыл болса, мына жақта я сары, я жасыл жату мүмкін. Егер өзінде қызыл болса, ашып көр, сонда сен уже көресің. Сіз қалайсыз, Махинур ханым? Мен жасыл деп ойлаймын. Жасыл деп ойлайсың. Алдың ойында да 12 менде болды жасыл ашқам. Негізі көбіне жасыл шығады. Көрейік онда. Ары кетсе сары шығар. Иә. Өзің сияқты. Қызыл болмасын. Жоқ, қызыл болмасын. 12-ні ашамыз. Ашамыз. 12-ші сандық дайынбыз ба? Ендеше дайын болсақ. Ой! Жалпы бар ғой, Ерулан 50 теңгені тапқанына өте қуанышты болып тұрмын. Өйткені әкемнің өзі айтқан, мәнсапқа жетсең адал бол, қызмет ет халқыңа деп. Осы Еруланның бойынан бір байқаған, аңғарған қасиетім және көп адамның бүгінгі таңда бойынан кездестіре алмай жүрген бір қасиеттерім. Ол Ерулан кәдімгідей бір мәнсапқа қолы жетсе, кәдімгідей үй салуға емес, жаңа көлік алуға емес,
мына жерде кейбіреулер тоқал деп жатыр. Тоқал алуға емес, кәдімгі елге қызмет етуге жұмсауды армандайтын жігіт. Оның үстіне бар ғой, екінші бір қасиеті, өмірінде бірдеме болып жатса, бір жетістік болса да, бір кемшілік болса да, қатесі болса да, ағы болса да, қарасы болса да, әуелі өзінен көреді. Мен қай жерде қателік жасадым, немесе мен қай жерде дұрыс шешім қабылдадым деп. Және Ерлан, осы орайда бір айтқан сөзің бар. Осы ажырасу мәселесіне келгенде өзің де айтқансың. Қыз кезінде бәрі жақсы, жаман әйел қайдан шықты деген сөзді біз бағза заманнан бері айтамыз. Бірақ соның жауабын білем деген. Өйткені қыз кезінде қызды әкесі тәрбиелейді, ол кезде ол жақсы дейді. Ал әйел болғанда ол біздің, менің әйелім болады. Жаман боп кетсе, демек мен тәрбиені бере алмадым деген сөз деген. Әлі осы ұстанымды ұстанамын. Әрине, я сол ұстанымдамын, я. Өйткені осы тұжырымға келуге не себеп, не түрткі, өмір мектебі ме, тәжірибеден көргенің бе? Отбасымда кішкене әйелімізбен кішкене келіспеушіліктер болды бір жол. Қатты ұрысып қалардық, содан кейін өзім ана қатты ауырғанда депрессия дейді ғой, қатты депрессия кетіп кеттім да, әйеліме де артық әңгіме айтып қоясың, ренжітіп қоясың. Енді оңай емес қой, иық көтере алмайды. Бірақ иық көтермейтін дүние бермейді. Иық көтеретін ғана басына сынақ береді ғой. Сөзді ренжітіп қойғандардың бәрін есіме түсті, өзі қатем екен ғой деп түсіндім да. Содан бастап өзіне көзқарасымды өзгерттім. Әр азамат қызды алатын кезде ол көз жұмып айдаладан бір көшені таба алмайды ғой, оны біліп алады. Таниды, жүреді, махаббат болады, любовь, морковь дейді. Сон үйленгеннен кейін жаман әйел болып шығады дейді. Бұрда мақсат дұрыс, өзіміз ер азаматтар әйелдерге дұрыс көңіл бөлу. Ал көрдің ал қателікті, содан кейін ол қалай түзелді ме? Түзелді, иә. Қазір? Қазір шүкір жақсы. Кәрі көп балама көңіл бөлемін, қызыма көңіл көп бөлемін, отбасыма көп көңіл. Бұрында мен таңертең кешке, таңертең кетемін, түнгі сағат 12-де келетін. Жұмыс бірінші орынға қоятын. Жұмыс болса балашақ күшті болады, ақша болса бәрі күшті болады деп ойлайтын. Бұл қателік екен? Қателік. Ақша керек, дүние керек, жетістік керек ер азамат үшін. Бірақ та бірінші орында біз адамдық қасиетімізді ұмытпау керек бізді. Кішкене жанұямызды сондай көңіл бөлуді ұмытпау керек. Біз енді қауымда енді сондай дүние болып жатыр ғой, адам дүниемен ауыру деген мақсат болып жатыр ғой. Соны пример келтіріп келейін, мысал деп айтайын. Сіз пример келтірсең болады ғой, ренжімейсіз ғой, шақ мырза. Міндетті түрде мені мысал ретінде аласың сандық ашқаннан кейін. Балғынды ашайық. Балғынды? Ерлан мырзаға шын көңілімен жасыл ашқым келіп тұр, бірақ менің ойымша сары қызыл емес. Өйткені сандығым, иә. Ерлан? Ерлан мырзаға кешіріңіз, иә. Болды, Балғын ханым, ашайық, иә. Ашамыз ба? Иә, ашайық. Фрау Балғын, кеттік онда. 18-ші сандық. 10, 10, 10, 10. Иә, сары шынымен де 75 мың теңге. Ал 75 мың сары ғой. Жасыл ашылмағанша мен қоймаймын. Қайсын ашамыз? Ерлан, кел жайғас, отыр, сен тұрып кете береді екенсің. Асықпа. Серік, сізді көрейікші. Серік? Әрдайым күліп, ойнау жүреді. Өте дұрыс айтасыз. Төртінші сандық маған бірінші рет келіп тұр. Содан көргенше сары или қызыл, мен деп ойлаймын. Қызыл деп тұр. Бұйырғаны. Бұйырғаны? Неге төрт? Неге басқасы емес? Сіз айттыңыз ғой, арабтар отыр. Жоқ, бірақ қан арабы отыр ма жерде? Қорқып қалдық қой сіз. Иә, біреу ғана ғой. Мына жерде досым тұр. Жадар бар, сыған әпкеміз. Осы сонда болмаса Әсел ханымды көрейікші. Сөйтеміз ба? Байқаңдар мені. Әсел? Төрт пен бес қатар қосын, бесті көресің. Мен сізге ниетім ақ. Кешірдім, кешірім сұрап жатсыз. Жолыңыз ақ болсын. Мен сізге шынымен жасыл ашқым келеді. Бес. Болды. Кеттік онда. Бесінші сандық. Он. Бес жүз
көрсетіңіз, көрсетіңіз. Айсен, рахмет, 500 теңге кестеден кетті. Демек, біз кезекті банк ұсынысына келіп жеттік, Ерулан. Қазір саған ақша ұсынат. Және осы жолы ойлан, жарай ма? Өйткені, 3 жасыл, 3 қызыл, 2 сары қалды. Аха. Жарай. Ал, Ерулан. Банк Еруланға 200 мың теңге ұсынуға дайын. Екі жүз мың теңге банк ұсынысы, ереке. Кестеге мұқият бір қарап алайық. Мүмкіндік жоқ емес, әлі де мүмкіндік бар, өйткені 3 жасыл және 2 сары сандық бар. Осылардан үшеуін ашсаң, осыныс бұдан да көбейін. Бірақ қызыл сандықтардың саны да үшеу ақ екен. Және егер қазір осынысты жолдап қызыл сандыққа тап болсаң, онда осыныс төмендеуі мүмкін. Осыны ескере отырып шешім қабылда. Банк қарахмет, олды қолда жолда бағдарламасын үлкен шексіз редакция, шақмыр сіздерге үлкен рахмет. Мөшерге көп нәрсен. Тәрбие алдым, кәдемгідей өміріме керегін алдым берді жүрді. Әр адамнан жерде бір өмір баян, оқиғасын айтадан, қиналған айтады, содан бір тәрбие алады екенсін. Керемет дүние. Бірақ та енді мен берге үшін бәлсім, шақмырза бір ойын көру үшін келдім. Банк ұсынысына үлкен. Мақсатың да үлкен. Иә. Бірақ есіңде ұстан мақсатыңды. Бұл ақша саған бармайды, сенің достарыңа бармайды. Бұл ақша үлкен бір игі іс үшін жұмыс алады. Осы ақшаның сомасы түсіп кетуі мүмкін. Енді мен ойымша маған бұдан көп бүйір алып деп ойлаймын. Жарайды онда, көрейік. Қолдаймыз ба, жолдаймыз ба? Жолдаймыз, рахмет. Жолдаймыз. Жарайды, жарайды. Ендіше тағы да үш сандықты ашайық. Ерулан, сен мұна жаққа жайғас отыр. Арнай сен үшін орындайдап қойдық. Ал, біз үш сандық ашуымыз керек. Үш сандық ашу керек пе? Иә, бізге қазір үш сандық ашу керек. Және ол сандықтардың шеуде жасыл болса, нұр үстіне нұр. Мен серіктен тоқтыншы, серік таңдауым өзім сол, серікті көрейін. Төрттің бір құпиясы бар ма бәлік? Құпиясы жоғын, серік өзі неті жақсы адам ма? Күлі, бәрдай, қуанып, кім қуанышы болса дәртер, біреу ән жерді ренжіп отырады ол? Жүретті серік, ренжіме, ренжіме, бәр жақсы олады деп артыр, жүрс оған ризам, керемет азамат деп. Сол төрт көрейік. Бірақ бар ғой, Айдос қазір саған ашпа деп айтатын сияқты. Жоқ, негізі ашқан дұрыс, бірақ мен 11-ді нұсқау берем, 11-ді. Бірақ оның алында бір сұрақ қойсам бола ма, Еруланға? Жоқ, сандық. Сандық ашпасаң, болмайын деп тұрған. Серік, сол аша берем. Серік, аш тезірек сандығында, ол! Үш жүз мәң сары сұғыт қалды ғой құдайау. Сары ма? Сары. Сары. Үш миллион көзі шошқа. Үш миллион емес. Үш жүз мәң теңге рахмет керек. Ал, келесі сандықты. Сөз берсен қазір қырғын болады. Қайсысын ашамыз? Тоқта, үш ашпа. Үш ашпа. Сосын, 15 ашпа. Жексаттан қорғасын ба? Үш ашпа. Мен үкін ашпа. Сандық осында сияқты деп айтайық, нақты айтпаңыздар. Ол кісінің ойы өзгерді. Ойбай, сен бірінші ойын ойнаватсың ғой? Қағайырайды. Қош, қағайырайды. Бәрін білетін. Жер, қағайырайды.
Жауға қарсы шапқандай, қорқып тұрса да, 21-ді ашамыз, е? Ашайық. Не деймін мен енді, ақшаны мен емес қолып жүрге салған. Біздің арабтардың ақшамыз ар жақта толып жатыр. Нан ішінде жасыл сома шығуына тілектеспін, сәттілік саған. Ашқын кеп тұрса ашайық. Басқа түкте айтамын. Ай, қызыл ашса бір түйе бер. Мен өзім үш миллион ұтатын болсам, бірге медресені көмектесем салуға. Қайырымдылық жасаймын. О! Керемет! 21! Ерлан, санайым. Болды, санайық кетті. О! Ой, рахмет, Дастан және Ерланның айтар сөз бар екен. Нұрсұлу ханым және сәуіт жатысқа әйелдерді кінай берейді деген кезде емес өрде. Енді бәрі әйел, әлсіз болғаны әйелді кінәлейді, кімді кінәлейді, бір крайын тау берек қойынды, бір сөзін айтқан. Әр азамат енді, әр азамат демейм, әр адам енді өзінің қайда болса да көп байқайым енді. Бәрі емес енді, көп адам қандай бір сынақ болса, қиыншылық болса да өзін жақтайды да. Біреу кінәзейді, біреуден кінәзейді ғой енді. Қазақтың өзі қанына сынып қалған нәрсе, кәсіп ашса, банкрот болса да сен ақылы бірін сен кінәлісің дейді да. Сол сияқты және бұерде бір жақтан кінә деп ойлаймын, екі жақтан да кінә болады. Оны әр азамат, әр отбасының өз проблемасы деп ойлаймын да ол. Өздерінің арасында бір мықты бір әкеші шешесі шешіп бермесе оны шешілмейді деп ойлаймын да. Қанша жаман болса да ол сені таңдады, ал сенің жұмысың оны жақсы көріп, жақсы жасап, оны түзі ұстау керек. Әсемгүл көзіне жас алып жатыр тіпті қобалжығаннан. Мына жерде Дастан жасыл ашып еді, кәдімгі жылап жіберді, көрдің бе? Дастан что-то миллионер арабы емес, кедей арабы сияқты. Сол таңдаған. Әсемгүлді ма? Қалай жері? Ол қызыл деп отыр, бірақ ашам десең ашы. Осы екеуінің біреуісінде қызыл жатыр, абайлашы. Қайсы 14 пен 15 біреуісінде? Мен білмеймін, бірақ 15-ті жатыр. 15-ті көрейші мен, өзім көрші көрші. Көргісі келіп тұр. Тыштауайықшы, мүмкін жасыл шығар деймін да, Николдың ойында мен қызыл деп соңына дейін ұстап тұрдым, бірақ ішінен 4 теңге шықты. Бәлкім сондай бір жасылдым. Мен бәрі сіздерді ашамын. 12-ден жасыл шықты. Енді мен білмеймін. Бәрі ашамын. Енді ренжімеңіздер енді. Мен өзім білгім келеді. Менде қандай. Сіз ренжімесеңіз, біз ренжімейміз, сіздің ақшаңыз. Ерлан аға, енді сіз осы жерде қазақ жігіттерінің ең бір ең жақсы үлгісін көрсете білдіңіз деп ойлаймын. Жолыңыз ашық болсын. Сізге осы қатысушылардың атынан барлығымыздан алғыс. Шын жүректен бас иеміз сізге. 15-ші сандық ашыла ма сонда? Ашайын ба?
Ашайын ба? Ашамыз ба? Үшті көресі қой деймейді. Аш дейді. Енді ше 15-ті ашайық онда. Ал, тәуекел деп, 15-ші сандық, Әсемгүл Қали, ол! Жарым миллион тенге. Әсемгүл жалпы қолдай жолдан тарихында бірінші рет бір сезімін ортаға шығарды да, қызыл деп сезіп тұрмын деп айтты. Ты открой, өзің аш, құдаш. Әсема Ғутбек бағанан бері көрсетті. Ах, әттеген-ай, әттеген-ай. Бірақ жаман емес, біз 5-ші ұсынысқа кел. 5-ші ұсыныс кезінде бізде әлі 2 қызыл сандық бар. 3 миллион мен 750 мың теңге. Жақсы көрсеткіш деп ойлаймын. Бұйырған. Түсінікті. Банк ұсынысы қабылданды, Ерлан. Және ең маңызды қызыл сандықтардың бірі ашылды, өзің көрдің ғой. Әсемгүл қанша жерден сезсе де, 1,5 миллионды сақтап қала алмады. Соған байланысты. Кезекті ұсынысты беріп отырмыз. Банк ұсынысы 250 мың теңге. Ерлан, 200 мың теңгелік ұсынысты жолдаған кезде айтқансың. Сезіп тұрмын, мен бұдан да артығын шығаралам әлі деп. Артығын шығардың 50 мың теңге қосып беріп отыр. Бірақ енді мына кестеге бір қарап алыш. Мына кесте есіңде емес пе? Тура дәл сенен бұрын ортаға шыққан Николдың де кестесі осыған құсас еді. 2 жасыл сандық, 1 сары сандық, және 2 қызыл сандық. Және мен Николға айтқам, абайла, өйткені қазір жабық тұрған 4 сандықтың 3-еуі ашылады. Егер сенің сандығың қызыл болмаса, онда қалай ашсаң олай аш, бір қызыл сандық ашылады. 2 қызыл сандық соңында қала алады, әрине, егер сенің де сандығың қызыл болса, және мына жақта тұрған қызыл сандықты ашпасаң. Бірақ олай болмаса, міндет түрде бір қызыл сандыққа тап боламыз. Ол 3 миллион теңге болса, онда әрине ұсыныс түседі. Сондықтан ойланшы. Енді... Жоқ, ішкі сезімің кәдімгідей, Ерлан, уайымдама, 3 миллион болмаса да, мына жерде 750 мың теңге жатыр деген бір сезім болса, онда 750 мың, 250 мыңға қарағанда арасында 500 мың теңге бар. Сен қазір кәдімгідей ойлан, өйткені бұл өте маңызды шешім. Дәл осы сатыда көптеген бас кейіпкерлер сүрініп жатап, кейбіреулері керісінше дұрыс шешім қабылдап жатады. Сен қазір экранға назар аударшы. Менің қымбатты досым Ұлан Би. Сен қазір сондай тамаша бір ойынға қатысып жатырсың. Мен сенің жеңіп шығатыныңа кәміл сенемін. Сен мықты жігітсің, сен тамашасың. Қалай болғанда да біз сенмен біргеміз. Сәттілік болсын, Ұлан Би. Ұланчек құлыным, сен әрбір шешім қабылдағанда ойланып, әрбір қадамыңды ойлана басатын, ақылды бала екеніңді білемін. Сондықтан да сен не шешім қабылдасаң да, мен саған сол шешімге мен қолдаймын. Әрқашанда саған ақ жол, тек жақсы табыстарға жете бер, тек биіктіктерден көріне бер. Анаң ретінде мен сені жақсы көремін де, қолдаймын да, сен мықтысың.
Анаң сондай жап-жас? Иә, анашым жас. Жан бірінші де әпкемде жүр, жақсы кісі. Ауыр жатқан кезде сол кісілерге көмектесіп бастан жүрді. Бақытшадай өреміз шығады. Енді Бақытшадайын танымайтын қазақ бар ма? Жаңа жылды сол кісімен бірге қарсы аламыз ғой. Қош келдің жаңа жылым қазағыма деген әнмен бірге. Анашым, енді анашым енді жолда деп тұр, жолдаймын. Жолда деп тұрған жоқ. Қандай шешім қабылдасаң да мен сені қолдаймын деп тұр. Енді әрі жалғастырса енді ойынды көбірек. Мүмкін бұдан көп жеңіп. Ерлан, жасыл болсашы. Түбінде жасыл болсашы мына сан. Бұйырғаны. Мен өзімі білмеймін енді. Сен бұйырғаны дейсің, бұйырып тұр ғой мені. Мүмкін бұдан да көп. Бәрі мүмкін, бәрі мүмкін. Жарайды, қатты қинамайық қояйын. Қолдаушыларыңнан сұра, енді білмеймін. Өзіңмен өзің ақылдас. Айтыңшы, не істейін? Не істейміз, жігіттер, микрофон бар қастарыңызда. Не істеу керек қазір? 250 мың теңге бағдарламаны сен шүкіршілік ету керек деген сөзді мен бастаған едің. Е. Тәуекел енді, жалғастырып көр. Менің ойым 3-ші сандыққа түсіп тұр. Оны ашпау керек па? Ашу керек. Жоқ, ашу керек болса, онда үшеуін атаңыз, біреуін ғана емес. Тәуекел деді. 3-11. 3-11. 14. 14, 19 соңына дейін қалады. Түсінікті, барлығымыз қосыламыз ба осыған? Жоқ әлде, қолда 250 мың теңге жақсы ақша дегендеріңіз бар ма? Көрермендер, қолдау керек па? Жолдау керек дегендер қошемет десінші. Жолдау керек деген. Түсінікті, қолдау керек дегендер көбірек кішкене. Кішкене көбірек. Өзің біл, сенің ақшаң. Я, банкқа үлкен рахмет. Қолдаймыз ба, жолдаймыз ба? 250 мың теңге. Жолдаймыз. Жолдаймыз. Ендеше, бір-бірден сандықтарды ашуға көшейік. 250 мың теңгеден бас тартты. Батыл шешім. Үштен бастаймыз ба? Жоқ, жоқ. Менен бастап. Жоқ, мен жаңа Гүлдана бағынан беріп, Сұлтан Мұрза, рахмет сізге. Бірақ та ниеттен қойдым мана ашымды. Жарайды, жарайды. Гүлдана, сіз көріп. Мың теңге тұрған, мың теңге. Мың теңге? Мәс сағат. Сен 3 миллион ашы. Сен туысқан емессің бе Гүлдана? Ал көп әзілдейтін адамдардың бірі ғой, сен қалыңмаң жоғары, жоғары деп ше. Гүлдана, кім? Гүлдана тұрта тұршы. Мен де жасыл сияқты. Бекан ашы. Жоқ, мен осын Гүлдананы көрдім. Болды, ойна. Егер сенде 3 миллион жатса, онда да Гүлданада жасыл болады. Егер сенде жасыл болса, онда Гүлданада 3 миллион жасыл. Қазір тексереміз оны. Мен де мынаны. Бек жат давай. Ой, бол, пікір ауысқанлар. Жасыл немесе сары, қызыл жоқ. Айтып отырмын, мен сандығымды ашсайшы, саған бөтен емес. Сол сияқты, ұлан, саған сәттілік тілеймін әрине. Осы жобаға келген, осы жобаға дейінде бір дос, аға бауыр сияқты араласқанбыз, бірақ осы жобада енді екеуміз вообще тығыз араласырмыз қазір. Енді өзімнің ағамдай болып кетті. Саған сәттілік тілеймін. Бүгінгі енді ойлаймын, бүкіл көрерменге, қатысушыларға нағыз шүкіршіліктің не екенін көрсетті, жеткізді деп ойлаймын да. Сол үшін де саған көп-көп рахмет. Керемет. Ал дайын болсаң, 1000 теңге или 100 мың теңге болсын. А, бопты, бопты. 100 мың бола берсін. 100 мың болса да ештеңе етпейді. 11 ғой, е? Иә, 11. 11-ші сандық, достар. 11.
Тойлауға әлі ерте. Рахмет. Үйткен әлі екі сандық ашылу керек. Әпке, үлкен рахмет. Әлі екі сандық ашылу керек. Қуансам, не қобалышсам, бір ойлар керіп кетеді. Тілегімді айтып жүре салайыншы. Кеттім. Иә. Елімнің ерменен ұланысыз, лайланбай тазаланған бұлағысыз, шоу жасап, құлпыртатын жандандырып, қолдая жолданың сіз жарық шырағысыз. Ерлан, мен жаңаған айтып жатырмын, әлі тойлауға ертеде, бірақ... Кем дегенде келесі кезеңге 100 000 теңге өтеді. Кем дегенде. Егер 100 000 теңгелік сандықты аша алсаң, және 1 000 теңгелік сандықты аша алсаң, және шынымен де Жанар ханым айтпақшы сенде 3 миллион жатса, онда 750 000 мен 3 миллион соңына дейін барады. Қай сандық ең маңызды соғысы? Гүлдананы көрінші. Гүлдананы 1 000 теңге деп сенімді боп тұр өзіне. Кене қорқып тұр. Әсемгүл қатарынан тұру мүмкін емес, иә? Иә, иә. 1,5 миллион, 14. Қарашы, Ерлан. Менде қызыл шықты. 1 000 теңге шықсам мына жерде. Сарышысың. Ең қуанышты жаңалық бүгінгі ойында сол болады. Не бересің маған десе. Сен бірақ туысқандық қатынасы жоқ. Жоқ, жоқ, танымаймын мен, Ерлан. Құдаша. Танымаймын, танымаймын, бүгін танысып отырмын. Өйткені Гүлдана туысқандарына қатты көмектесті. Иә, сілемін сол. Ашамыз ба? Мың теңге, ары кетсе 100 000 теңге жатсын. Аумин! Қыз ұлуамасын. Сыған, аумин! Сүйтейін! Болды, ашамыз онда. 100 000! Ерлан, жарайсың! Тұра тұрыңдар, енді бір сандық ашу керек, 100 000 теңге кетсін. Өзіңіз 1 000 теңге ұстап тұрмақшы. Ерлан, қара, қандай таңдау болса да қазір бір қызыл сандық келесі кезеңге өтеді. Егер өте дұрыс таңдау жасасаң, онда екі қызыл сандықта келесі кезеңге өтуі мүмкін. Ернұр, сіз не ойлайсыз сандығыңыз жайлы? Екі кімде айтылар? Кейші, кейші кені. Ернұрдан сұрайық, Ернұрды тыңдайық, жарай ма? Рахмет, рахмет. Шах Мұрза өте қызықты бір факт бар. Менде өзімі қызыл болғаннан кейін көбісі көп ойыншылар мені соңына қалдырып қойды енді. Бірақ қаз мен енді 1 000 теңгені ұстап отсам, соңына дейін өзім өкініп қалам. Мен сен өте әдемі ойнап келе жатсын, Ерлан. Сол үшін қа білмеймін, енді қызыл болып қаса или жасыл болса деген сияқты. Мен іш қазір Әсемгүл сияқты ішкі түйсігім мүлдем жұмыс істеп жатқан жоқ. Ештеңе сезіп тұрған жоқпын. Екіде сары болған екен мұнда мүмкін 1 000 теңге жатыр. Ойымша сенде 750 000 іште 3 миллион деп ойлаймын. Өйткені менде 18-де сары шықты, 19-да қызыл болуы мүмкін. Кейде 1 000 теңге жасыл мүмкін. Жасыл болмайды. Достар, тынышты. Қазір Ерлан бұл таңдауды сен өзің жасауың керек. Өйткені бұл ең маңызды таңдау. Және бұл таңдауды біреуге беріп қойсаң, ертең қайтадан кінәлайсың өзің. Сенде жасыл болса 3 миллион Ернұрда, онда 750 менде болсыншы. 1 000 теңге сізде. Немесе сенде 750 000 болса, менде 1 000 теңге болса, онда 3 миллион Ернұрда болса, банктың ұсынысы көбірек болады. Жанар ханым. Жанар ханым. Бірақ қызыл, бірақ жасыл қызылдың кішкентайы болсыншы. 750 000 қызыл депті. Жанар апай, мүмкін 1 000 теңге. Тарихта бірінші рет Жанар тек қана сандықтың түсін емес, бағасында айтып тұр. Енді баға, үш ақ баға қап тұр ғой. Солай ма? Иә. Ойланасың, несі бар? 750 000 теңге дейді. Ашамыз ба? Ашамыз. 19-ші сандық. Мүмкін 3 миллион сізде. Менің ойымша 3 миллион Ернұрда.
өзінде. 3 миллион не сенде, не Ернұрда. Сенде. Ең қызығы, Ерұлан, не 1 мың теңгемен кетесің, не 3 миллионмен кетесің. Әлде ұсыныс қабылдаймыз ба? Банк ұсынысын көрейік енді. Ал, қуантасыз ба? Жарайды. 1000 теңгенің кесірі ғой. Түсіп кетті ма? Кем дегенде бір сары сандық қалса, әлдеқайда жоғары ұсынысқа ие болатын едік. Бірақ уайымдама Ерұлан, бүгінгі жалпы сенің ойыныңның ең жоғары ұсынысы. Банк ұсынысы! Үш жүз он мың теңге! Үш жүз он миллион адам. Үш жүз он. Ерұлан, ойлан міндетті түрде, өйткені бұл соңғы банк ұсынысы, бұдан кейін болмайды. Я, енді мына жерде былай ғой, Шах мырза. Сіздерге үлкен рахмет. Бағана да рахмет айттым ғой, осы жерде қолдай жолда бағдарламасына үлкен рахмет. Осындай ойын ашып, енді бір сөзін айтқанда, адамдар қиналып жүргенде осындай мүмкіндік беріп азаматтарға, адамдарға десек болады, бүткіл қазақ еліне десек болады, осындай мүмкіндік осы жерде қатысқан өзі маған бір жетістік те. Осы жерде қатысып, осы жерде адамдармен танысып жатқан өзі жетістік. Енді банк ұсынысына үлкен рахмет. Қолдаймыз ба, жолдаймыз ба? Қолдаймыз. Қолдаймыз! Ерұлан, құтты болсын. Керемет. У тебя 3 миллиона. Бірақ, достар, бұл жерде қарсы болған қатысушылар да бар. А, Жанар? Ерұлан да 3 миллион менің бойынша. Соңына дейін бармадың ба дейсің? Сен неге бармадың соңына дейін? Ендеше Ерұлан қазір бүкіл көрерменнің көкейінде тұрған сұрақ. Ерұлан дұрыс шешім қабылдады ма, бұрыс шешім қабылдады ма? Бәлкім 3 миллион теңге 13-ші сандықта шығар. Бәлкім қолдая жолданың тарихында бас жүлдені ұтып алатын бірінші қатысушы болу мүмкіндігі болды ма? Оны байқап көреміз бе, Ерұлан? Байқап көрейік. 13-ші сандық! 13! Бұл жерде ең бастысы дұрыс шешім қабылдай алу. Ерұлан сол шешімді қабылдай алды. 3 миллионға қызықпай, ең жоғарғы ұтысты алып кетті, 310 мың теңге. Бірақ біз әлі де жалғастырамыз. Қазір сәлден кейін жаңа бас кейіпкер, жаңа 3 миллионға деген жол. Мен Мамраев Ерұлан, қолдай жолда бағдарламасына қатыстым. Банк ұсынысын қабылдап, 310 теңге ұттым. Егер де сіз менен де көп ақша ұтам десеңіз, астына сайтқа кіріп, сауалнама толтырып, 3 миллион ұтуға мүмкіндіктеріңіз бар. Қымбатты көрермендер, қатысушылар, жанда ғана, алдарыңызда Ерұлан Мамыраев керемет қолдая жолда ойынның үлгісін көрсетіп кетті. 3 миллионға қызықпады, ұсынысты қолдады және ең дұрыс шешім қабылдады. Жанар ханым қолдама десе де қолдады.
және 310 мың теңге отты. Вау, вау. Дәл қазір біз ойынды жалғастырамыз. Жаңа бас кейіпкермен танысамыз. Ол мына жаққа отырады. Бірақ әуелі сандық керек қой. Ендеше сандық таңдайық. Сандық таңдалды. Демек, қолдая жолда өз жұмысын жалғастыруға дайын. Қатысушылар дайын ба? Дайын ба? Рахмет, рахмет, рахмет. Не үшін бұлай жасап жатсыңдар? Соны түсінбедім. Дайынбыз деп жатыр. А, дайынбыз деген сөз бе бұл? А, қазір не болады деген бір сөз бе деп ойласам. Жарайды. Ойынды бастау үшін біз әуелі жаңа қатысушымен танысамыз ғой. Өйткені Ерулан кетті. Орнына кім келді? Ал орнына Ержан Жаманқұлов деген мырза 21-ші сандықты құшақтап кеп отыр. Қарсы алыңыздар. Ержан, сізбен әуелі таныса кетейік. 3 миллион не үшін қажет? Ержан жаңа ғана Ақордадан ұшып келген сияқты болып тұр. Тура, келбеті сол Ақордада жұмыс істейтін адам сияқты. Солай ма, Ержан? Жоқ. Әрине, Ақордада істеу ол үлкен мақсат емес. Менің ойымша, бірінші кімнің өлеңі бар ғой, Медеу Орынбаев. Арынбаевтың. Әкім болсаң да, кім болсаң да адам бол демекші. Сол сияқты, бірінші адам болайықшы. Әкім болсақ, кім болсақ та. Ержан, сіздің мамандығыңыз қандай? Менің мамандығым заңгер. Бірақ фамилия Мержан Жаманқұлов болғаннан кейін атақты Тұңғышбай ағамызға еш қатыстығым жоқ. Бәсе, енді ғана сұрайын деп тұр едім. Заңгер дегеннен кейін кішкене жарайды сұрамай қояйын деп шешім қабылдадым. Бірақ енді актермін десеңіз, онда міндетті түрде сұрайтын едім. Актермін. Актерсіз ба? Мәссаған! Бірақ қатысыңыз жоқ. Ау? Қатыс туыстығыңыз жоқ, е, бірақ? Ешқандай, ешқандай. Ешқандай, ешқандай. Бірақ заңгермін дедіңіз. Заңгер болып қызмет атқардыңыз ба? Әрине. Қалай сонда заңгерден актерге деген, актерлыққа деген жол? Негізі ер азамат сегіз қырлы бір сырлы дейді. Әр ер азаматтың бойында, әр қазақтың бойында көп қасиет бар. Біреу батырлық қасиет, біреу ақын бар, неше түрлі қасиеттер бар. Біреу жаңағы мысалы аңға, аңшы. Мен қолымнан келетін нәрсе көп. Өлеңде де айтам, өлеңде де жазам. Сегіз қырлы бір сырлы мұндасыз. Әуе десант әскерлерінде әскери борышында атқарғам. Вау. Тергеуш болып істегем. Көп балалы әкемін, сегіз баланың әкесімін. Мәсі! Ереке, 3 миллионды қайда жұмсаймыз? Жасырат, несі бар? 3 миллион маған керегі сіздерге шындықты айтайын. Сегіз баламен, мысалы, астында көлігім бар, бірақ ол шағын болғаннан кейін. Балалармен бір жаққа саяхатқа шығайын десең. Сыймай. Сыймайды. Сондықтан маған керегі үлкен бір минивэн ба, 8 орындық, 7 орындық ба. Сізге бір автобус алу керек қолында, аға. Өкінішке орай, өкіметтен ешқандай көмек болмай жатыр ол жағынан. Бірақ енді. 8. Алла қаласа. Күшті ғой. 15 қырлы келді. Жанар таңға қалды 8 дегенге. Мен қайда қарап тұрмын? Мәссаған. Жанар ханым, сіз мына жақта сандық ашып тұрған кезде ел бала жасап жатыр. Жоқ, соны айтам. Рандом аға ғой мені шығармай жатқан. Ержан аға келіп еді, біздің барон ағамыз өз шығыпты ғой. Жоқ, мәкенің орнын бөлек. Жарайды, Ереке, сізге сәттілік тілеймін.
Кәдімгідей ең үлкен автобус сізге бұйырсын, балаларыңыздың бәрі сыйсын. Ол 8 емес, 16 болсын, бәрі жақсы болсын. Амин. Ал, біз қазір қолдая жолданы жалғастыруымыз керек қой. Демек, бізге бас кейіпкер керек. Бас қатысушы қажет. Ал біз ол бас қатысушының кім болатынын рандом ағадан сұраймыз. Ендеше, рандом аға жауап беріңіз. Қошымет қайда? Қолдау! Кезі шейх, бұл да. Қамай, қолдаға бірі. Кеспеш сөздейм. Офитқа тұрмайсын, әйбе шоқырмайсын. Жамо, давай, удачи. Бұйырсын. Мен шығам деп ойламан. Ана шейхтің қолын сүй. А, сүй, иман қол орын. Сөз, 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 давай. Ну, сәттілік, брат, сөй, рахмет, Ернор! Все, шеркинай, шеркинай. Не жасыл, не сары, не кызыл. Айте біреу тошын ашылады, он гарантия берем. Әне, там что тыныштырыңыз, әдеу? Өзіңе түскен ұнайтын үш сандықты таңда, және оларды ашпай. Рахмет, рахмет. Не деген қолдау? Бойды айтсаңыз, бойды. Қызыл сандықтардың қанзаласы кет қалды бізді. Бойды қараңдаршы, бойды. Сіз жақта ауа таза демесін. Солай ма? Дұрыс айтасыз. Алматыда маңызды ғой енді. Көктөбеден де биік боп тұрған сияқтысың. Ернұр, қалайсың? Жақсы, шүкір Аллаға, рахмет. Дайынсың ба бүгінге? Шын айтсам жоқ. Мен бүгін күтпен шығам деп. Енді ішке түйсігімізге сенеміз, иә, Сенгүл? Ай, автобуста бекер костюм қалдырған жоқ. Солай ма? Әдейі қалдырып кетті. Негізі грузин болатын адам ғой мынау. Мәссаған, Ернұр грузин болып шығу керек еді, бірақ бүгін Ернұр болып шығып тұр. 20-шы сандық бұйырыпты саған. Сен енді, Ернұр бізде кім? Ернұр кім десем, біреу Қытай дейді, біреу басқа біреу. Тұра тұрыңдар, Ернұр бізде қызыл сандықтар. Қанзадасы. Қанзадасы, дұрыс айтасыздар. Қызыл ма? Енді қатты сенем, қызыл деп ойлайым енді. Жаңа ғана сенде 3 миллион теңге шықты. Жаңа ғана. Тағы да шыға ма? Деп сенем енді, Алла жасса бұйырса. Деп сенеміз бе? Сенеміз. Жаңа сонда, отыр. Ой, біздің қатысушылар қатырады. Бірақ қатысы жоқ, шейх шығарған дана 20-ші сандық. Бірақ бар ғой, дастан шығарып бара жатқан кезде бейтіп, бұйырсын, бұйырсын деді ғой. Менің ақшамның бәрі осы жаққа бұйырсын деді ғой. Бірақ енді дастан тек қана киімі шейх өзінде қанша жалпы байсың ба сен? Айта алмаймын. А, міне, осында ғой мәселе. Біздің қатысушылар қатырады деймін де, Ернұр кім десем, біреу Қытай деп аяғын. Қытайда оқығаннан кейін бәрі Қытай деп. Сонда Қытайда оқып, Қытай болып кетеді, иә? Жоқ, сырт келбетінде кішкене ұқсап кеткеннен кейін. Білмеймін, менің ойымша бар ғой, Ернұрдың сырт келбеті Қытайдан гөрі кәдімгі ана Жапонның самурайларына ұқсайды, иә? Қылышым шығарды. Иә. Катананы шығарды мына жерде. Ернұр, енді сәттілік тілеймін, не болса да жақсы бір ең керемет бұйырған бір сомамен ойынды аяқтайсың деген ойдамын. Ернұр, ең бастысы 3 миллионды қайда жұмсайсың, соны айтшы. Ең бастысы 3 миллионды мен айтып кеткендей реабилитация саласында оқимын ғой өзім. Иә, бұйыртса енді алға қойған мақсатымда сол реабилитация саласында Қытайда оқимын. Мысалы, Қытайда сол сала өте қатты дамыған. Сол саланы Қазақстанға келіп дамытқым келеді, өте қатты. Мысалы, Гүлнара ойнап кетті, өз қыз туралы айтып кетті. Жаңағы Ерланда айтты то, что реабилитацияда емделдім, иглоукалывание, точный массаж, соның бәрі мен өзім айналсам, бұйыртса. Алға қойған мақсатта енді ұтып алған 3 миллионды соған жұмсайма деп ойлап отырмын.
Негізі бар ғой, менің естуімше, енді реабилитация деген дүние, ол кез келген жағдайда адамның өмірін сақтап қалу үшін ота жасалу керек болған жағдайда. Немесе бір ауруға шалдыққаннан кейін сол ауруды жеңсе де, осы ең маңыздысы осы реабилитация кезеңі дейді. Қалпына келтіру және сауықтыру орталығы. Және Қытай медицинасы осы ауруды емдеуден гөрі осы қалпына келтіруге көбірек мән береді деп естідім. Өйткені олар үшін мысалы, мен аурудан сауығып шықтым деп айту үшін тек қана оны жоққа шығару емес, сонымен қатар кәдімгідей ағзаны бұрынғы қалпына келтіру үшін екі есе көп уақыт жұмсайды екен. Солай ғой? Ал бізде қандай жағдай? Осы сауықтыру мәселесінде. Бізде жағдай осы Қазақстанда жүргеніме уже шамамен бір жыл болып қалды. Бардым, көрдім, бірақ Қытайдағыдай емес. Мысалы, көп оборудование дейді ғой, сол нәрселер жоқ. Құрал-жабдықтар. Иә, құрал-жабдықта жетіспейді, мысалы, көп. Бірақ бар, иә? Бірақ бар, иә. Мысалы, енді ең күрделісі, мысалы, аяқ, мысалы, істемей қалып, жаңағы сынғаннан кейін отау болады ғой, сосын орнына қойғаннан кейін оған істейтін жаңағы керек құжал құралдар. Құралдар жоқ, иә. Құрал-жабдықтар. Иә, құрал-жабдықтар жоқ, иә. Бар болса да ескі. Иә, иә, дұрыс айтасыз. Енді сол нәрсенің бәрін мен өзім Қытайдан алып келдім. 3 миллионға қалай шешейін деп жатсың бұл мәселе? Енді ол 3 миллионға тұрмайды негізі, бірақ шамамен енді басында кішкене жаймен деп әкеп тұрамын ғой енді, жай-жай-жай. Біреуден, екеуден, үшеуден де көбейе береді. Егер де адам көбейіп, иә, Қазақстан дамып жатса, ол кезде уже үлкен... Және сонда бір компания ашып, өзім бастық болып шалқайып отырам дейсің. Алла жазса, иә. Сол күнге жеткізсін, сол күнді де көрейік. Ал ендеше, Ернұр, дайын болсаң, саған ойын құралдарын түсіндірем. Дайынсың ба? Иә, дайынмын. Онда бастайық! Мияқта отырған ерекше екен, иә. Иә. Ендіше Ернұр қара, 22 сандық бар, 22 сандықтың ішінде 22 ақша жасырылған ақша сомасы, және олар үшке бөлінген жасыл, сары және қызыл. Жасыл бізге қажет сандықтар, сары ашылса да болады, бірақ ашылмағаны жөн деген сандықтар. Қызыл сандықтар мүлдем ашылмаса жақсы болатын еді. Өйткені бізге алты рет банк хабарласып ұсыныс жасайды, сенің ойыныңды тоқтатқысы келеді бір сөзбен айтқанда, және сол тоқтату үшін саған ақша ұсынады. Ұсыныстың мөлшері ашылған жасыл сандықтардың көптігіне байланысты өседі, қызыл сандықтардың көптігіне байланысты төмендейді. Сондықтан мұқият бол, жасыл сандықтарды ашуға тұрыс. Бәрі түсінікті ме? Түсінікті ме? Ал, ендеше түсінікті болса, сенің бас жүлдені ұтып алуының бірақ қана жолың бар. Ол 3 миллион теңге осы шақта деп сеніп, соңына дейін барып. Бірақ мына жерде 3 миллион емес, басқа бір жасыл сандық жатыр десең, онда 3 миллионды соңына дейін қалдырып, ең тиімді банк ұсынысын қабылдасаң, Ерлан сияқты жақсы сомамен қайтасың. Иә. Иә. Бастаймыз ба онда? Бастайық. Алғашқы кезең 5 сандық. Сандыққа келетін болсақ, туған күнімнен бастағым келіп тұр, бірақ... Мысалы, 4-ші сандықты ашасың ба? Неге төрт дедім, өйткені білуімше, Қытай елінде әсіресе 4-ші сандық ол мүлдем бір сәтсіздіктің белгісі болсын. Иә, иә, иә. Дұрыс айтасыз. 4-ті. Негізі Қытай болғаннан кейін оған сенгім келіп тұрған жоқ. Неге Қытай? Шақырза, неге Қытай? Өзі қазақ қой. Біз Қазақстанда тұрып жатырмыз. Қарағыз, бірден бар ғой шабуылдап кетті. Ол айтып отыр. Мен Қытай емеспін ғой, мен оған сенбеймін дейді, төртті ашуым мүмкін. Олар өзі сенеді ғой деп жатқан ғой. Сен айт, мен қазақпын, жетіден қорқам десеш, қатып. Неге қасиеттісің ғой жетіден? Керісінше сәтті, иә, жасыл шығуы мүмкін. Яна сөйлей берсін сандықтан да. Оның үстіне Марат ағаның қолы жеңіл ғой. Енді енең жоқ қой деймін, әйтпесе көмектесетін едім. Енем жоқ әлі. Енең жоқ әлі, жаспыз ғой. Енді өзіңнен көр енді. Ене тапсаң, онда бірден жасыл ашасың. 9-дан да болады, 9-дан жақсы. 8-і болатын сияқты. Жоқ, ол менің туған күнім 8. А, демек енесі бір күнде тойлайды, жақсы. Енең 5-і туған күні. Бекос әулие. Білмеймін, мына жақта бұрыннан бері менен де бұрын келе жатқан ойыншылар, қатысушылар, әріптестер дейді ғой. Жанар тәте, Марат аға, сіздерден бастайын енді. Дәу мама дейміз сізді. Бастайсың ба?
Бірақ нетпеш атып сен Гүлім Татьяқас тағы да сөйлейді. Жанар Ванга болды, бірдіңке болды деп. Білмеймін қайсы нәрсесі, Мараттікі ма, менікі ма? Жоқ, өз пікіріңіз айтып пікіріңіз. А, пікір ма? Сезіп тұрғаныңыздағыда, иә. Енді шын ниетпен жасыл ашайым саған. Бірақ білмеймін не бар екен. Марат аға қостайым, қызыл ма, сары ма, жасыл ма. Марат аға сөйлемей қапты ғой. Мен енді бір жерде ерінің саған сәттілік тілеймін. Өте жақсы азаматсың. Өз оқуың да дұрыс, Қытайда сонда жақсы білім алып келіп отырсың ғой. Өзің организаторлығың да бар екен, бәрін қуаныштымыз. Енді менің тактиканы білесің. Не жасыл, не сары, не қызыл. Әйтеу біреу тошын ашылады, оған гарантия беремін. Сонымен қай сандық ашылады? Жанар тәжек наша қонда? 11! Жанар Шағаева! 10! 1-ші сандық. Өте өкінішті. Бірден атып 3 миллионды бірақ түсірдім. Қанзада ғой. Қазалдан қандадан. Өзімде ойлап отырмын. Қазылдың орында бар. Қазір мен бірінші қызылдар ашатын сияқтымын бар ғой. Енді жасылғанда да болсын, айтайын. Ереке жинал, жасыласын. Ернұр кешірші. Не дерімді білмей тұрмын дейді. Ешқашан 3 миллион түспеп еді. Сенің нең маған көшіп кетті ғой деймін. Осының алдында 750 мың түсті Жанар апай сізге. Ерланның. Иә, иә. Бірақ оны сезді. Тек қана қызыл деген жоқ, 750 мың деді. Жоқ, енді жалғыз 750 қалды ғой сол кезде. Бірақ 3 миллион Ернұрда ма или Ерланда деп айттым ғой. Ернұр, енді 1,5 миллион үшін бересеміз. Иә, иә, иә. Отырсаңшы. Әлбетте. Мен Бақытжан ағадан ойлап едім. Сен өзің айттың ғой, мен қалпына келтірушімін, реабилитациядан өткізем адамдарды деп. Қазір енді өзің қалпына келуің керек 3 миллионнан кейін. Иә, болды. Қалпына келеміз қазір. Қалыпқа келу үшін 1 теңгені ашайын. Соны табу керек болып тұр ғой енді. Мен ашайын ба? Ержан аға бірден. Өйткені Ерланның орны сәтті болды. Ерланның орны сәтті болады. Жоқ, ол негізі қызыл ашады дейді ғой мына. Негізі ол қызыл ашып тұр ғой. Орны дейді. А, орны сәтті, бірақ сандықтар сәтті емес дейсіз ғой. Білмеймін. Бірақ енді Ержан аға мүмкін бірден келіп бәрімізді таң қалдырып, бір теңгемен, түйсігімен, сезімімен қуантатын шығар. Үште музыка ашып жатыр ғой, тең мына жақтан. Мен аш, мен аш. Мен ашасам. Ернұр, бәрібір 5 сандық жабық тұрған кезде ешқандай бір жоспар құру мүмкін емес. Бастапқы 5 сандық қиында ойын. Айдосты көрекші. Айдос? 19. Менікі қызыл ашқан кезде тесігім жұмыс істемей қалады. Бүгін сары ашып біраз қуанып отырмын. Сөйтейік онда. 19-ші сандық. 10! 2-ні, қиын бекен сандық ашып. Қиын екен, иә. Қиын бекен. Амаған қалай қиын екен Шақ мырза. Сіз түсініп тұрмын, әке, сіз түсініп отырмын жанарда. Настроением түсіп қалып менің. Мен де бағана. Солай ғой енді, бірақ енді Ернұрды ойлаңдаршы, әр ойын сайын қызыл ашты. Әр ойын сайын қызыл ашты. Неге менен бастадың? Ханзада ғой енді қызыл ашты ғой. Жоқ, оның жүрегі ауырып отыр. Енді жасыл ашты. А, қазір ауырмай ма? Әбден үйреніп алғансың. Үйреніп кеткен ғой. Тактикасы маған көшті ма? Енді мен болайын деп отырмын ғой. О, қазір бүгін бір батыл болсыншы, Бақытжан ағаның сандығын ашасың ба? Екі ханзада. Бірақ енді Бақытжан аға ханзада емес, ханның өзі ғой. Алдан кезімде жеңіл көрінді, не деп болса. Ары кетсе сары сияқты ше? Иә, маған да солай. Шақ мырза сұрақ қой. Не ме, ауыр емес пе, жеңіл емес пе? Бес сандықты ашайық. Сандық ашамыз ба? Ашамыз әрине, күтіп тұрмыз ғой. Үш. Үш. Гүлім. Мен енді арасында қызыл болмаса, енді негізі ниетім түзу, мен саған жасыл ашам деп ойлаймын. Рахмет. Гүлім ханымның жауабы дайын Ташанда. Сонда менің ниетім түзу емес пе? Қисық. Жанар ханым, ниетіңіз қисық екен.
Ашамыз ба үшті. Қазір барғы Гүлім қаны бір тенге шығарса, мәс аған болсын. Мәс аған жанар дейді. Өзім көш көйді. Ал, үшті ашамыз ғой. Ал, енді көш көйді. Е, е. Он! Что ты на стаде? Сидим джингл, выйти, шмиллионы места, по крайней мере. Не менее, урсуват сдарай, берут на ахтас на албат сдарай. Ту! Джок, оксайт этого не едем, тузы, по крайней мере. Я не едем, не скажу, а все. Сейчас я джам сдарай, Ернур, ау. Постоянно, Эрдем, Сирик, Джаслаташ, Мин, Джаслаша, Муслаша. Кызлар, они джабс ходом? Сир, а я узун курю, ну как ты? Кстати, постоянно кладешь. Ербол, узун их сайт на дардаш ватхам. Я кузир их сайт. Че, вот они. Че, ербол, что на меня кузил сандахтарды, ерекше сезетин, хатсу шретин ди есть я галдуго, я не бреден кузил сандахтардашм жатам. Оганда тәсілім бар. Ербол, онда сен былай жаса. Сен қазір саған осы қалған сандықтардың ішінен ең ыстық. Көзіңе түскен, ұнайтын үш сандықты таңда, және оларды ашпайық. Ұнамайтындан ашы. Сегіз. Ұнайт, е? Е, ұнап тұр. Ашқым келіп тұр, бірақ ішінде қызыл шықса, енді білмей тұр. Сегіз ұнап тұр ма, әсел ұнап тұр ма? Сандық, сандық ұнап тұр. Сандық па? Жай, сегізден басқа? Жеті, Марат аға. Жеті. Сонда қалай мен ұнамайын деп? Оны ашпаймын деп. Жетінші сандық Марат аға, және үшінші сандық? Бес. Бес Бекзат. Бәрі сол жақта тұр екен. Ендеше оң жақтан аша берсінші. Соны ойлан. Осы сандықтардың ішінде меніңше жасыл сияқты. Қателесіп тұр негізі. Е? Қызыл ашасың ғой неқа. Қандай ғой бұл? Көрінді иә. Ержанаға. Ержанаға кәдімгідей. Жоқ, мен ашқым келіп ақ тұр. Бірақ сіз бүгін бірінші күн болғаннан кейін сенімді отырсыз да өзіңізге. Сенің көрші сандық. Сіз ішке түйсіңізді айтып тұр ма солай? Жасыл деп ішінде. Білмеймін, мен өзім адамға тек қана жақсылықты ойлаймын, басқа ештеңке ойламаймын. Жоқ, аға, бәріміз жақсылық ойлаймыз, бірақ енді келісім ашқанда жаман ойламаймыз. Тоғызда сары. Сандық, сандық деп айқайлайтын ешкім жоқ па? Жоқ, Ернұр, жаңа қызыл сандықтарын, көрші жүрік сандықтарын ашсаш. Иә, дұрыс, дұрыс. Жаңа мен үш таштым, иә? Үш таштым, иә. Ержан мырза өзіне сенімді болып тұр, өйткені 21-ші сандық па? 21. Демек, сіз үшін бұл ерекше. Әрине. Неге? Мен сізге айтайын десем, қалай айтсам болады, бұл сан маған бүгінгі таңға өте маңызды болып тұр. Сол кезде мен 21-ді шығарған кезде мен өзім таң қалдым. Неге? 21-дің не ерекшелігі бар? Өте, өте ерекше, оны айтуға болмайды, пока іске асқанша. А, жүрет. Ерекше кім? Ашып көріп, жаба салайық онда дейді балмыз. Қорқпаң. Ернұр, қорқпа! Сандық ашу Қытай тілін үйренуден қиын емес. Он үш ташықшы. Он үш пе? Махи нұр. Не деп ойлайсың сандың дейді? Мен жасыл деп ойлайым. Осы оған дейін, бірақ рет қызыл ашқам, оған дейін барлық кезде жасыл ашып. Кеттік онда, ашамыз ба? Саған ниетім түзу. Деп айтпайтын шайналай. Ниетім. Өзіңіз ондай. Шынымен. Ұлдар ашсай ұлдарды. Ұлдар не ашпайсың? Ашамыз ба? Ашайық. 13-ші сандық, ниеті түзу махинер. Қисық сандық шықпасын бастысы. 10. Ой, рахмет саған, Махинур. Әйтеуір таразыны теңестірдік. Екі қызыл, екі жасыл болды. Бір сандық ашқаннан кейін банк ұсынса. Саған бір сұрақ қойғым келіп тұр, сен Қытайда біраз уақыт болдың ғой. Сол Қытайда көңіл жарастырған, былай сөйлескен қыз болды ма, Қытай қызы? Мен өз басыма
негізі қытай қыздар ұнамайды. Бірақ бұлай сөйлесейші деген қыздар болды енді. Бірақ өзім, білмеймін, тек қана қазақ қыздар деп жүргенмін. Сол үшін... Сөйлескен жоқсың ба, вообще? Мүлдем сөйлескен жоқсың ба? Мүлдем сөйлескен жоқсың. Сөйлессем, қана өзімін... Басың бос па деп сұрақ қойып тұр прямо, еще қытайым. Сөйлескен болсам, тек қана өз қытайшамды кішкене көтеру үшін. Ал, сандыққа көшетін болсақ, бір сандықтан кейін бар ұсынысы. Жаңа қан нешен ашты бедім мен? Қызыл болды. Махинур, қанша 13-ші сіздікі? 13-ші сандықты аштық, кішінен 2000 теңге шықты. Иә, 2000 теңге шықты. Және 11-ші сандықтан жанар, иә? Қызыл шықты. 14. Кейде қызыл сандықта қатар тұруы мүмкін. Оны да ұмытпай. Кейде қатар тұрады ғой. Иә, Никольдің ойында 5 сандық қатарынан емес, қызыл сандық. Бір неден кейін шығып атыр. Әр сандықтан, бір сандықтан кейін шығады. 2 мен 4. Көрсең. Өз санасын айта алыз. 15. Айта. Нұрсұлу! Не дейсіз? Мен жасыл деп ойлап тұрмын. Кеттік онда? Ашамыз ба? 10. Сәттілік тілеймін, жасыл шықсын деп тілеп тұрмын. Мен өзім де ойлаймын, ішінде жасыл деп. Ашайық. 10! 14, Ернур, 14. Ернур, жасылашу керек. Білем, жасылашу керек. Бетек, Ернур, мына сан дема, 2 десе, мысалға, жоқ, басқасын таңдайық. Бірде бағана Шахмырзаның айтқан ережесі. Бір құдіреті бар ғой. Тәжірибеге айналдырайық. Қызыл сандықтарды бірден табар. Қандада ғой, қандада. Қандада мен ашты? 11, 15. Банк звандайды қазір, тиш талын. Уф. Бұндай кестені көп болды көрмеген жерде. Қанша болады екен? Енді үш қызыл ғой енді, түсініп отырмын. 3 миллион, 1 миллион, 500 мың. Түсінікті. Банк қалжыңдап жатырда, шашын жайса мүмкін жасыл ашатын шығарды. Бірақ көреміз енді оны. Ақша керек болса жаяды ғой. Қалжың. Әр адамның өз еркі әрине. Бұл стилің маған ұнайды, өйткені ерекше, жаңағы айтып отырмын ғой, және қосылам. Біз енді тарих киноларынан көреміз ғой. Сол көшпенділерде негізі батырлардың шашы ұзындау кәдімгі. Сондай болған, және менің ойымша бар ғой, ер азаматтың қасиетін шашқа бола бағалау, менің ойымша ақымақтық. Сондықтан ең бастысы ер жүректілік қой. Қорқпай ашу сандықты. Ал сен қорқып ашып жатсың. Енді кішкене қобалжу бар. Ештеңе етпейді, қорқпа, бұйырған болады деп. Тәуекел деп. Жарайды, бірінші банк ұсынысын айтайын саған. Қатты жоғары сома емес, үміт артпа. Өйткені үш қызыл сандық қатармен ашылды. Оның ішінде ең маңыздысы 3 миллионда бар. Сондықтан бірінші банк ұсынысы 10 мың теңге. Енді бұл ұсынысты қатты кәдімгідей сұрастырып, қабылдайтын ұсыныс қой деп айтпайық қояйын. Өйткені ойын енді ғана басталды. Оның үстіне үш қызыл сандықты аштың. Демек, жасыл сандықтардың ашылу ықтималдығы көбірек. Демек, ұсынысты қолдайсың ба, жолдайсың ба? Банк ханымға рахмет көп-көп. Жолдаймыз? Жолдаймыз. Ал енді, Ернұр, бізге үш сандық ашу керек, осы жолы үшеуде жасыл болсын. Үшеуде жасыл болу үшін менің ойымша, мынау қызыл сияқты деп қорқып тұрған сандықтарындаш. 5-7-8 үшін аштықшы. Кеттік онда. Қайсынан бастаймыз? Марат ағадан басайық. Марат аға, 7-ші сандық, сізді естідік, тыңдадық. Айтасыз ба, Ернұрға? Кішкен айт кетейді. Айта кетші. Ерлан өте мұқтазымат, ол тұғы моделер ғана емес. Еші медицинсі де оқып отыр ғой. Еші жақсы бизнесімен бұл қалада. Менің азаматтарым біреу оны көбісі білмейді. Бірақ өте мұқтазымат. Бизнесін бәрі шет жағасын көрдік, ұнады. Жетістікке жете бер. Алға, ашам десең, біз дайынбыз енді. Кеттік онда, 7-ші сандық, 10! 10, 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
Все, ой, не снережи меня. Не снережи. Сидер, бензер. Я. Я был. Ернұр, айттың ғой, қорыққан сандықтарыңды аш деп. Әселді айтқан еді, бәлкім осы таңдаған сандықтарының бәрі жасыл сияқты деп. Жасыл шығар деп. Айтқаны келіп жатыр әзірге. Сөйтеміз ау деме. Ары қарай жалғастырамыз ба? 5 пе, 8 пе? 8. Мүмкін жоспарың өзгерген шығар. Кез келген сандықты. Бекзат ашықшы. Бекзатты ма? Ал Бекзат. Ал Ернұр, саған тек қана әрине сәттілік тілеймін. Бізге Қазақстанға сенде азаматтар керек, әне реабилитация мамандығы ол өте бір мықты мамандықтардың бірі. Сен әрқашанда қолдаймыз. Біздің қазақ еліміздің ана ем кино береді ғой, қытайский шашылсын емші. Жұмып па? Хожун. А, Қазақстанның хожуны ол деп тілейміз. Иә. Ашам десең ашайық. Рахмет, рахмет. 5 10 100 мың сары, бірақ қызыл емес. Жақсы, жақсы. Қызыл емес, бұл қуантады. Енді 8 бе? Менің қандай қалыптар. Сізді 11 е? Жоқ, әлде әңгімелесеміз. Әңгіме айтақшы. Әңгіме айтайық па? Онда саған сұрақ. Ернұр, сен енді бар ғой, қиындықтарды жақсы көретін адам екенсің енді. Өзіңе өзің сынақ қоюды жақсы көретін адам екенсің. Неге? Өйткені бір, мамандықтардың ішіндегі ең қиыны менің ойымша, және жауапкершілігім ол мамандық, ол медицина мамандық. Дұрыс па? Медицинаны таңдайды. Әлемдегі ең қиын тілдердің бірі Қытай тілі. Қытайға барады. Тіл үйренеді және Қытайда медицинаны үйренеді. Бұл қайдан келген құштарлық қиындыққа деген? Негізі шын мәнінде мен Қытайға не үшін түстім, неге Қытай тілін таңдадым. Бұл жерде мен негізі бұрында кішкентай кезімде қатты футболист болды армандағам. Жақсы. Иә, өте қаттыға. Сол үшін Қытайға барсаң, онда қателік жасапсың. Жоқ, ол үшін емес. Сосын менде Қазақстанда бір футболист болатын бір клубқа барған кезде, мен өтпей қалдым, өкінішке орай. Сен бізге керек емессің деген сияқты, бірақ бәрінен жақсы өтіп тұрдың, мысалы айтады ғой, өзінің параметрі дейді ғой. Иә, бойың бар. Ибрагимович сияқты жүгіріп. Иә, дәл айттыңыз, дәл айттыңыз. Шашыңды жалбыратып. Шашпен, иә, осыны шашпен. Сонымен мен 9-шы класс оқып жатқан кезде маған мектепте мұғалімдер айтты: «Ернұр, сен оқуың қатты нашар, 3 пен 2-ң көп» деді маған. Футболды таста деді ме? Футболды да таста, мектепті де таста, сен бір жаққа колледжге түс дейді маған. Иә. Сосын мен ойландым. Сосын жаңа бір колледж Алматы және ой, Қазақ-Қытай международный колледж таптым. Халықаралық. Халықаралық тіл колледжін таптым, иә. Сосын мысалы сол уақытта мен таңдамай тұрып Қытай тілін. Нұрсұлтан атамыз Қытай тілін білсеңдер далада қалмайсың деген сөзін айтқан болатын. Соған сол сөзіне мен кішкене көбірек мотивация алып Қытайға барып Қытай тілін меңгеріп, өзіме жағы бір сынақ алдыма қойдым, өтіп көрейінші осы қалай екен Қытай тілін оқыған деген сияқты. Қытайға түсіп 2 жылда жақсы меңгеріп алып, сосын уже медицинасын таңдадым ғой. Қытай тілін қаншалықты меңгердің? HSK қандай сенің? HSK 6. 6? Мәссаған. Өйткені 4 деген сөз ол өте жақсы көрсеткіш, кәдімгідей еркін сөйлей алады деген сөз. Ал 6 деген ғылыми қытайшаға кеттің. Мәссаған. Қанша иероглиф білесің? 5000-ға жуық қой. 5000-ға жуық иероглиф. Көп қой негізі иероглиф. Және айтып отырмын ғой, Қытай тілі неге қиын. Менің өте жақын досым, есімі Медет, сәлем айтам саған. Көріп отырады, ол үнемі көріп отырады, жібермейді бұл бағдарламан. Сол да Қытайда оққан, 11 жыл оқып, құдай-ау. Соның бір әңгімесі бар, ана ши атты арыстан жейтін аңшы жайлы бір әңгіме бар ғой. Иә. Білесің ба? Ши деген, ондай әңгіме білмейді кем, ол бір миф сияқты ғой, айтып отқанымыз ғой. Жоқ, ол түсінікті ғой. Әңгіме мынандай да, бұл тілде ең маңыздысы интонация.
маған айтады, мен саған қазір бір әңгіме айтам, не туралы деп ойлайсын, деп бастады. Және былай бастады да, ши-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 ши деп жарты сағат тұрды, ши-ши-ши-ши деп. Ши-ши-ши-ши, бір әріпті қайталана береді, қайталана береді, қайталана береді. Ал бұл не деген сөз десем, сөйтсем анау кәдімгі ертегі бар ғой. Ши есімді. Қазір тұра тұр. Ол сан бар мысалы, ши деген. Мысалы, көрсетші? Он деген сан. Аха. Нау ши дейді, былай ши дейді мысалы. И, ар, сан, сы, у, леу, чи, ба, джеу, ши. Естігілерің келе ма? Қазір бір минут. Маған не керек? Микрофон және телефон. Ал. Және телефон. Алты жыл. Мен бұны бар ғой, неге жақсы білем, қазір тұра тұрыңдар. Ол рахмет. Есілдердің сол, я, қара көз. Рахмет деген сөз ғой. Әп-әдемі әңгімені құртатын ғой. Қиын болды ма бір сөзмен айтқанда, қытайша? Жаңағы интонациялар. Өйткені түсінгенім бойынша, егер бірдей әріптері, бірақ интонациясы әртүрлі болса, сөздің мағынасы. Иә. Төрт тонға бөлінеді қытай тілінде иероглифтер. Мысалы, бірінші тон ол, мысалы, сөйлеген кезде сен оны түсіресің тоныңды, мысалы, ши деген сияқты. Сосын, мысалы, ши, ши, ши. Мысалы, сол төрт тон болады. Төрт тонмен, мысалы, бір сөз болады ғой, мысалы, ши деген сөз, оның тоны басқаша болса, сен уже ол басқа мағына білдіретін болады. Ендіше сен мынаны аударып беріш маған. Қазір. Ой, құдай-ау. Таптым, қазір айтады. Әлі соң емес. Ал, аударып көр. Кетіп па? Жоқ, менің ойымша осы нәрсені шығарған бір Қытай азаматтары іштері пісіп отырып, бір сөзді айтып, просто жаңа тондарын ауыстырып, ши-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 ши деп бір өлең сияқты айтып берген ғой. Ол негізі мағынасы жоқ оның. Мағынасы бар. Мағынасы дегенде, егер де былай иероглифпен қарайтын болса, мен түсіне аламын да, бірақ былай сөйлеген кезде оны түсіну қиын. Демек, қытай тілінің қиындығы соншалықты, сөйлеген кезде түсіну қиын да, иероглифсіз. Сонда қалай сөйлесесіңдер? Кейбір кезде бір-бірге жазып бересіңдер ме сөйлегенде? Жоқ, тонмен сөйлеу керек. Аха. Жаңағы, мысалы, тонды дұрыстап қолданатын болсаң, вот сол кезде сен түсінеді қытайлар. А егер де сен дұрыс емес айтатын болсаң, олар түсінбейді, сен не айттың деп тағы сұрайды. Мәссаған. Бірақ мына жаңағы әңгімені естідіңіздер ғой, иә? Бұл Ши-ши есімді Ши өңірінде тұратын арыстанды жақсы көреді, арыстанды жеуді. Қытай ғой енді, иә. Арыстанды жеуді жақсы көретін бір аңшы базарға барып, он арыстан сатып алып, үңгіріне оралып, үңгірін тазалап, арыстанды жей бастаған кезде, ол арыстандар тастан жасалған болып шықты деген әңгіме. Жоқ, ол емес, ол әңгімес. Онда қандай әңгіме айтып бер? Мысалы, сіз айтасыз, дүкенге барып деп атсыз мысалы, иә? Базарға. Ол бәрі ши емес, сіз айтып атқандай, негізі. Мысалы, базар деген ол, мысалы, чауши дейді оны. Чау. Мысалы, чау деген сөз ол ши емес қой. Сосын, бардым деген сөз, мысалы, ол чү болады. О, чү чауши мәй, дон ши деген мысалы. Соның... Я, біз сүнгендей тұра берек, я. Мысалы, мен дүкенге барып, өзімен нәрсе алдым жейтін деген сияқты. Бұл жерде негізі өтірік. Бәрі дұрыс емес сізге айтқандай. Дұрыс емес па? Иә, жоқ. Барып арыстанды жеді, дүкенге барды, мынаны істеді деген ол ондай әңгіме емес, өтірік. Иә, өтірік. Мен қытайша біраз сөз білемін. Қытайша сөйлеші тағы да бір. Тағы да айтшы. Иә, қай сандықты ашамыз, соны қытайша айтшы. Немесе қолда я жолда бағдарламасының миллионері мен Ернұр деп айтып беріңізші қытайша. 3 миллион кетіп қалды ғой. Сонда да бар ғой, 1,5 миллион бар ғой. Айт. Жоқ. Иә. Әшейін, мына сандықты ашам деп айтсын да. Айт. Википедия дұрыс деп отыр.
қоймайды дейсің ғой шақырмайды. Қоймаймын әрине. Жоқ, мынау біз оқитымыз упрощенный ғой. Ага. Упрощенный, мынау традиционный. А, демек дұрыс екен, а? Енді ол, енді егер де олай қарайтын болсаң, енді мүмкін дұрыс, мен бірақ оған емеспін, сен де емеспін. А, түсінікті. Жарайды, сонымен қара. Қиын тілді таңдапсыз, бір сөзбен айтқанда. Кәдімгі интонациясын ауыстырсаң, мағынасы ауысып кететін. Қазір ең маңыздысы. Қиын жолды таңдадың ба? Енді қиын сандықтарды аш. 8-ші сандық қалды. Егер қорықпасаң, керісінше қорықсаң, менің кеңесім соны аш. Ши сандығын ашшы, ши сандығын. Енор, он чин чон чон. Ши сандығы аш. Қайша біледі деді. Бірге қасөйлесет қытайша. Чин чон чон. А, сен жаңағана ши деген он деген сөз дедің. Айтып тұрмын ғой мен. Он чин чон чон. Ши сандығы. Екеуі жақсы қазір қытайша сөйлесіп жүр ғой. Чин чон. Енді түсінді, жақсылашан деп тұр ерінді саған. Гүлжананың өзі түсінбей жатқан сияқты ғой. Өз пікіріңді айта кетсең онда. Айтты ғой жаңа. Айтты ғой жаңа. Сен де бірден кетесің, жауап онда ашық, иә. Ашамыз ба? Иә, ашық онда. Ендеше, шидан бастаймыз. Он! Бір жарым миллион болды. Жетпіс бес мың сары. Жақсы. Өте күшеледім, сол үшін сары. Ал, бізде сонымен қанша сандық ашылды? Сегіз сандық ашылыпты, демек банк ұсынысына келіп жеттік, Ернұр. Банк ұсынысына? Және үф деп, әйтеуір қызыл сандықтарға тиіспей өттік осы кезеңде. Бір жасыл, екі сары сандық. Енді саған үй тапсырмасын берейік. Қытайша деп тұрсың ғой. Енді қытайша бір өлең бе, ән бе, бірдеме дайындап келетін шығарсың. Иә, болады. Бола ма? Бірақ ән емес, өлең бе, бір тақпақ па бірдеңе айтып берейін. Түсінікті, түсінікті. Құрметті көрермен. Бүгінге ши әңгімесі аяқталды, бірақ келеш жолы жалғасады. Міндетті бойын қандай ұзын құдай-ау. Міндетті түрде жалғасады. Е, сөйтші. Міндетті түрде жалғасады, ал жалғасын көру үшін әр күн сайын үйренген уақытта хабар арнасын қосып, қолдай жолданы көріңіздер! Құрметті көрермен!